Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздың көретіндеріңіз. 10 жылға бас бостандығынан ғана емес, 5 жылға мемлекетті қызметке араласу құқығынан және бар мүлкінен айыру. 1,5 жыл тергеліп, 5 ай сот тыңдалымына түскен бұрынғы премьердің ісіне осындай нүкте қойылды. Қаражал қаласында 100 жаңа жұмыс орны ашылды. Индустрияландыру картасы аясында іске қосылған кәсіпорын жылына 200 тонна өнім өндіруді көздеп отыр. 2017 жылдан бастап қаламыздағы қоғамдық көліктерге валидатор енгізілетін болады. Тұрғындар арнайы құрылғы арқылы электронды билетпен жүруге мүмкіндік алады. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Ауыр жазамен келіспеген Серік Ахметов пен өзге айыпталушылардың қорғаушылары жаппай кері шағым түсірмек. Сөздерінше 4-1-дей бап бойынша айыпты деп танылған экс-премьердің тергеу барысында келтірген айғақтарын сот алқасы елемеген. Еске сала кетсек, 21 мемлекетті қызметкердің ісінде нүкте қойған судья Серік Ахметовке 10 жыл, Бауыржан Әбдішевті 5, ал Мейрам Смағұловты 3 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындаған еді. 10 жылға бас бостандығынан ғана емес, 5 жылға мемлекеттік қызметке араласу құқығынан және бар мүлкінен айыру. 1,5 жыл тергеліп, 5 ай сот тыңдалымына түскен бұрынғы премьердің ісіне осындай нүкте қойылды. Кінәсін мойындамағанына қарамастан Серік Ахметов 4-1-дей бап бойынша кінәлі деп танылды. Бұған дейін үй қамақта отырған бұрынғы премьердің қолына дәл сот залында кісен салынып, темір торға жеткізілетін болды. Я немедленно и признаю виновным за решение преступления, предусмотрено статьями 176, часть 4, пункт Б, 310, часть 3, 307, часть 3, 310-1, часть 3 Уголовного кодекса Республики Казахстан и назначить ему наказание по статье 176, часть 4, пункт Б Уголовного кодекса в виде лишения свободы сроком на 10 лет с конфискацией имущества. Экс-премьерден өзге ауыр үкім соңғы сөзінде елбасының сарбазымын деген Бауыржан Әбдішев пен Мейрам Смағұловқа да қатысты шығарылды. Қарағанды облысы мен қаланың бұрынғы басшылары өмірлерінің 5 және 3 жылдарын темір торда өтейтін болды. Ал жауап алу барысында Ахметовке миллиондары бар сөмкені үкімет үйіне дейін тасыдым деген Ғұмар Рахымжанов қылмыстық жауапкершіліктен босатылды. Сотталғандардың жақындарының жанына бататыны да осы. Асықтары алшысынан түскендерді айыпталғандардың туысқандары қарғап, тіпті жұдырғала жүгірді. Вас надо было посадить. Бірақ соттың үкімімен келіспейміз деген қорғаушылар заң бойынша берілген 15 күн ішінде кері шағым түсірмек ниетте. Сөздерінше тергеу барысында айыпталушылардың нақты қылмыстық әрекеттері көрсетілмеген. Сондықтан ұзаққа созылған бұл іс осымен аяқталмайтын тәрізді. Обжаловать обязательно будем, у нас есть время для этого. Однозначно приговор в отношении Серік Ахметовича будет обжалован. Соңғы 1,5 жыл бойы қаралып жатқан қылмыстық істің соңғы нүктесін жариялау түскі сағат 4-ке белгіленген, бірақ отырыс 4 сағаттан кейін ғана басталды. Күрделі істің қорытындысын тыңдауға келгендердің қарасы қалын, сот залымен қосымша зал лық толып, оған сыймағандары далада күтіп тұруға мәжбүр болған. Үкім жария етілетін зал полиция қызметкерлерімен қоршалған, ал сот ғимаратының кіреберісіне жиналғандар жақындарына кесілген ауыр жазаны ести сала талып жатты. Рамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Индустрияландыру картасының болашағы мен баға жағдайы жіті бақылауда. Жылу маусымыда сақтық шараларын талап етеді. Бұл мәселелердің барлығы да бүгін облыстық әкімшілікте талқыланды. Тақырыптың тұздығына айналған бұл жағдайлар басты назарда. Сол себепті де аймақ басшысы басқарма қызметкерлерін босаңсымауға шақырды. Әңгіменің әлқиссасы жылудан басталды. Мамандардың айтуы бойынша былтырғыға қарағанда биылғы жылы жылу сапасының кемшін тұстары азайған. Жылыту маусымы басталғалы бері бірыңғай диспетчерлік қызметке тұрғындардан 106 шағым келіп түскен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда кем. Дегенмен де Қарағанды облысы бойынша жағдай бірқалыпты деп сендірді Қайрат Бегімов. Отын қоры да жеткілікті. 3-ші жылу энергиясында 40 қазандық жұмыс істейді, ал 10 қазандық әзірге қорда тұр дейді мамандар. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 103 шағымға кем. Өткен жылы жылу беруге қатысты 152 шағым түссе, биыл 54 шағым ғана түскен. Сумен қамтамасыз ету бойынша да былтырғы жылы 24 шағым түссе, биылғы жылы 17-ге дейін азайған. Электроэнергиясымен қамтамасыз ету бойынша басқармаға былтыр 36 шағым, биыл 35 шағым түскен.
Жиында талқыланған тағы бір мәселе баға туралы болды. Статистика департаменті басшылығы ұсынған мәлімет бойынша жергілікті дүкендер мен базардағы азық-түлік бағасы 12%-ға, тұтыну тауарлары тағы да 16%-ға өскен. Ақылы қызмет бағаларының да оңып тұрғаны шамалы. Мамандардың берген мұндай мәліметтеріне аймақ басшысы қанағаттанбады. Үлкені қазір ана не енді жаңа баяндама жасап отқанда біраз нәрсені айтып отсын. Оның нәтижесі көрінбейді. Сонда бір-екі рет айтып едім ана жігіттерге. Осындай жағдайда. Не деп ана қазақтардың мақалысы бар ғой. Не деп ысқырғаны жер жарады деп. Тап сен ана жаңа баяндама. Ал индустрияландыру картасы бойынша жыл басынан бері 94 жоба іске асырылып, жаңадан 11 мың жұмыс орындары ашылған. Жаңа өндірістердің барлығы да индустрияландыру картасы аясында жүзеге асқан. 20-дан астам жобаға шетелдік қаржыгерлер тартылған. Сондай-ақ келесі жылы 100 миллиард теңгені құрайтын 11 бизнес жобалары іске қосылып, 800-ге жуық жаңа жұмыс орындары ашылады деп күтілуде. Облыста 2015 жылы индустрияландыру картасы бағдарламасы аясында 10 инвестициялық жобаның іске асырылуы көзделген. Бүгінгі күні 18 миллиард 6 миллион теңге болатын 9 жоба іске қосылған. 637 жаңа жұмыс орны ашылды. Оның ішінде 3-і агроөнеркәсіп саласы бойынша, қалған 6-ы қайта өңдеуге арналған. Барлық жобалар бойынша пайдалануға берілу актісі енгізілген. Аймақ басшысы шенеуніктерге индустрияландыру картасы бағдарламасын іске асырудың жолдарын қайта қарастыруды тапсырды. Оның айтуынша, аталмыш бағдарламаға болашағы мол жобаларды көптеп тарту қажет. Сондай-ақ мереке күндері жылу қазандықтарында апат болдырмау үшін және оның алдын алу үшін жауапты тұлғаларды тәулік бойы кезекті ұйымдастыруға шақырды. Меруерт Толкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаражал қаласында 100 жаңа жұмыс орны ашылды. Индустрияландыру картасы аясында іске қосылған кәсіпорын жылына 200 тонна өнім өндіруді көздеп отыр. Сөйтіп, Ресей, Әзербайжан, Түркменстан, Өзбекстан елдеріне экспорттамақшы. Қаражал оперейтинг компаниясы кенді қайта байыту зауыты, яғни қалдықты қайта өңдеу жаңа зауыттың ашылу салтанатына облыс басшысы Нұрмұхамед Әбдібековтің өзі қатысты. Онлайн режимінде елбасына индустрияландыру картасының өңірімізде қарқынды іске асып жатқанын айтып, инвестор тарту жұмыстары да өз нәтижесін беріп жатыр деді. Зауыттың негізгі шығаратын өте қажет сатып отырды. Сол сұрақтан осы бізде қаражалдың көңілінде осы терминалы орнасқаннан кейін осында осы пайда болады. Оны іске қосу үшін 30 миллиондай доллар ақш долларға инвестиция тартылған. Инвестор ретінде әлемге әйгілі Халибартон компаниясы ниет білдірген, 6 миллиард теңге қаржы құйыпты. Нәтижесінде 100 жаңа жұмыс орны ашылған, жылына 200 мың тонна өнім өндіруді жоспарлап отыр. Ал дайын тауар шетелге экспортталады. Қаражал оперейтинг зауыты заманауи технологияның арқасында жасалды. Біз бұл зауыттан көпті күтіп отырмыз. Сонымен қатар елбасы бір сағатта Қарағанды облысының өзінде тағы екі зауыттың тұсауын кесті. Оның бірі сүт өнімдерін шығарып 60 адамды еңбекпен қамтамасыз етсе, екіншісі дәрі-дәрмек өндіретін компания. 7 миллиард теңгені қажет еткен жоба 160 жаңа жұмыс орнын ашпақ. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. 2017 жылдан бастап қаламызда қоғамдық көліктерге валидатор енгізілетін болады. Тұрғындар арнайы құрылғы арқылы электронды билетпен жүруге мүмкіндік алады. Бұл жөнінде қала әкімі шаһарымыздың жастармен кездесу барысында айтты. Нұрлан Әубәкіров жиын кезінде жас белсенділердің сан салалы сұрақтарына жауап берді. Мұнымен қоса қала басшысы жыл сайын тағайындалатын дарын сыйлығын табыстады. Ашық талқылау алаңы түрінде өткізілген жиынға жоғары сынып оқушылары, жас тілшілер, мемлекеттік қызметкерлер, жас әскерлердің 40-қа жуық адам қатысты. Мақсат – жастар арасындағы белсенді бағытты қалыптастыра отырып, өзекті мәселелерді анықтау. Қала әкімімен сұхбаттасу сұрақ-жауап түрінде өткізілді.
Бұл кездесуді көптен күттім. Себебі мұнда жастардың көзқарасы, түйткілді мәселелерді көруі, оларды шешу жолдарын айтуына жағдай жасайды. Қала басшысы ретінде жастармен пікірлесуге мүмкіндік туып отыр. Сұхбат барысында қатысушылар шаһар басшысына қоғамдағы өзекті мәселелер бойынша өздерін қызықтыратын сұрақтар қойды. Отандық өнімді қолдау турасында қойылған сауалға Нұрлан Әубәкіров оған бейжай қарамайтынын, өзде тұтынатынын жеткізді. Мұнымен қоса 2017 жылдан бастап қоғамдық көліктерде электронды билет енгізілетінін де айтты. 2017 жылдан бастап бұл жүйені қаламызда міндетті түрде енгізетін боламыз. Себебі бұл қажет. Сол кезде ғана қызмет көрсету сапасы да артады. Түрлі сыни пікірлер болуы мүмкін, бірақ бұл бәсекелестікті арттырады. Қала басшысы спортты да басты назарға алу керектігін сөз қылды. Шахмат орталығын ашуысында айтылған ұсыныстарды қабыл алатынын жеткізді. Әлемде орын алып жатқан қақтығыстарға байланысты пікірін білдірген Нұрлан Ерікбайұлы ол жаққа аттанғандарды білместіктің әсерінен деді. Әкім орта оқу орындарында діни тәрбие беру керектігін де алға тартты. Кездесу барысында қала әкімінің жастарға арналған жыл сайынғы дарын сыйлығы табысталды. Жылдың жас спортшысы номинациясын Бейімбет Қанжанов иеленді. Жас полиция қызметкері бұл жиын жастарға оң әсерін береді дейді. Бұл іс-шара енді бұл жерде көп енді жастарымызға көп пайдасы тиеді деп ойлаймыз. Мұндай іс-шаралар көп болса қаламызда көркейеді, жастарымызда үлкен-үлкен дәрежелерге жетеді. Жиын соңында шаһар басшысы атсалысқан барлық қатысушыларға алғысын білдіріп естелік суретке түсті. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауыл мен қаланы жалғаған шара жалғасуда. Облыс орталығында өткен ауыл шаруашылығы жәрмеңкесінде ет, сүт өнімдері базар бағасынан 20%-ға арзан саудаланды. Тәуелсіздік күні қарсаңында ұйымдастырылған жәрмеңкеде шаруалар өз өнімдерін қолжетімді бағамен өткізді. Қамашапа қаланың жергілікті тұрғыны әрбір сенбі сайын жәрмеңкеге келіп тұрады. Мұндағы баға нарқы әлдеқайда төмен. Зейнеткерлер үшін бұл да көмек дейді қарт ана. Сондықтан да үйге қажетті азық-түлік тауарларын жәрмеңкеден сатып алуды дағдыға айналдырған. Өзімізге қажетті заттардың барлығын осы жерден аламыз. Әрине зейнеткерлерге қазір баға дүкендерде жоғары, сондықтан бізге жәрмеңкелер өте ыңғайлы. Өзіміздің таңдағанымызды алып жатырмыз. Қаладағы Гринмарт сауда үйінің алды кішігірім сауда алаңына айналды. Ауылдағы ағайын артынып тартынып өнімдерін әкеліп арзан бағамен саудалады. Мысалы, жылқы еті 1100 теңгеден, қой еті 900 теңгеден бағалануда. Бұдан бөлек шұжық, сүт, ұн өнімдері көкөністе әкелінген. Қыстың көзі, правда, жол алыс болса да осындай облыс орталығына келіп өз өнімдерімізді халыққа жетімді бағамен өткізіп жатырмыз. Осында жәрмеңкелер жиі болып тұрса дейміз. Жәрмеңкеде қолжетімді баға халыққа. Жалғыз ет өнімдері емес, тағы да халық тұтынатын басқа да өнімдерді өте қолжетімді бағамен сатылып жатыр. Бұл күні облыстың 8 ауданы жәрмеңкеге қатысты. Бір күнде 17 тонна ет, 2,5 тоннадан астам сүт өнімдері, 40 тонна көкөніс пен жеміс-жидек және 170 мың дана жұмыртқа сатылымға шығарылды. Жәрмеңкеде барлығы 24 миллион теңгенің өнімі саудаланған. Оның ішінде 5 миллион теңге жергілікті тауар өндірушілердің үлесі. Бұл жылғы жәрмеңкеде Абай ауданының шаруалары 12 тоннадан астам көкөністер мен жеміс-жидектер әкелген. Бағалары да қала тұрғындары үшін қолжетімді дейді мамандар. 50 теңге на картошку, 50. Біздің шаруалар әкелген картоптың, пияздың, қызылшаның бір келісінің бағасы 50 теңге, орам жапырақ 55 теңге. Олар әрбір сенбі сайын жәрмеңкеге өз тауарларын әкеледі. Баға тұрақты. Бұл күні жәрмеңке Қарағандының 5 сауда орындарында ұйымдастырылды. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан, қала тұрғындары қалтасындағы қаржысын үнемдеу үшін жәрмеңкелерге асықты. Ал билік өкілдері мұндай шаралар бағаны бір қалыпта ұстап тұруға және өз өнімдерімізді тұтынушылардың қатарын арттыруға септігі зор екенін айтады. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызға пәкістандық фармацевтикалық орталықтың ғалымдары келді. Енді Қарағандылық фитохимия халықаралық ғылыми орталығымен әріптестік орнатпақ. Фитохимия зауытында Қазақстанда ғана өсетін бірегей өсімдіктерден дәрілер дайындалады. Фармацевтикалық өндірісті кеңейту мақсатында кәсіпорын басшылары ғылыми техникалық ынтымақтастықты келісім шартына қол қойды.
Пакистанның Карачи университетінің профессоры, химия-биология ғылымдары халықаралық орталығының директоры Мухаммад Икбал Чудхари кеншілер шаһарына келді. Шараясында фитохимия халықаралық ғылыми өндірістік холдингінде конференция болып өтті. Онда өсімдік шикізаты мен табиғи қосылыстар зерттеу сияқты бірнеше ғылыми жобалар қарастырылды. Сонымен қатар, қарағандылық фармацевтикалық кәсіпорынның ислам ғылыми техникалық ынтымақтастығы комстек құрамына мүше болып кіру шаралары талқыланды. Біз қазақстандық әріптесіміз фитохимия кәсіпорнымен бірлесіп, ғылыми-техникалық оқу-әдістемелік байланыс орнатамыз деп отырмыз. Қазақстанның дәрілік препараттарын кеңінен өндіріп, өзге елдерге таратылуына атсалысамыз деп ойлаймын. Бүгінде Қазақстанда 40 студент Карачи университетінде оқиды. Фитохимия кәсіпорнының мамандары келісім шарт негізінде Пакистанда оқу орнында білімін жетілдіріп, тәжірибе алмаспақ. Сондай-ақ бірлескен ғылыми зерттеулер бойынша гранттарға қатысу жоспарлануда. Оған қоса инвестиция салынып, инновациялық технология мен халықаралық стандарттарға сай отандық дәрілер дайындалады деп көзделуде. Ислам мемлекеттеріндегі ғылыми зерттеу жұмыстарына және инновациялық технологияларды өндіріске енгізу саласында бұл Комстех және Комстес фонды қоры арқылы бір қатар қаражат бөлініп отыр. Халықаралық қордан бізге біраз қаражат бөлінеді деген келісімге келіп отырмыз. Шетелдік ғалымдарды қызықтырып отырған арглавин, салсакалин, саусалин сияқты қазақстандық препараттар. Оған қоса Қазақстанда ғана өсетін бірегей шөптесін өсімдіктерден дәрілерді дайындау да болашақтың еншісінде. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жасы 100-ден асқан қарияға Қарағанды қаласының құрметті азаматы атағы берілді. Ұлы Отан соғысы мен еңбек ардагері Әбу Шахма Бекболатовқа марапатты табыстау үшін бүгін қала әкімі Нұрлан Әубәкіров шаһарымыздың алғашқы құрылысшыларының үйіне арнайы барып құттықтады. Әбу Шахма ата, ассаламу алейкум. Әбу Шахма Бекболақов 102 жаста, бір ғасырды алқымдаған қарияның денсаулығы жақсы, өзін сергек сезінеді. 1913 жылы дүниеге келген қария Ұлы Отан соғысына қатысып екі рет жараланыпты. Содан кейін медициналық тәлім алып, әскери фельдшер болып қызмет атқарады. Соғыстан соң ардагер қаламызға келіп, көмір өнеркәсібі саласында 50 жылдан астам еңбек етті. Қаланың алғашқы құрылысшысы ретінде танылған оны бүгін Нұрлан Әубәкіров құттықтады. Біз қалалық депутаттармен маслихат хатшысымен бірге осы үйге келдік. Мұны оның сіңірген еңбегінің жемісі деп ойлаймыз. Мемлекетіміздің басты мерекесі тәуелсіздік күні қарсаңында барлық қарағандылықтардың атынан ақсақалды құттықтаймыз. Қарағандыға сіңірген ерен еңбегіне орай кеншіге даңқ орденімен қатар құрмет ордені табысталыпты. Соғыс ардагеріне бүгінде Қарағанды қаласының құрметті азаматы атағы беріліп, гүлмен азын-аулақ сый берілді. Еңбек еріне көрсетілген құрметке ақсақал дән риза. Өкімет, рахмет. Өкімет ветеран байны еңбек еткен адам деп барлығын мұтпай құттықтап жатыр. Ол енді қуаныш. Алдағы жылдың 5-ші қаңтарында қария 103-ке толады. Қала басшысы ардагерге мықты денсаулық тіледі. Ал ақсақал өз тарапынан келген қонақтарға алғысын білдірді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыстық мәслихаттың 15-ші сессиясында мәслихаттың жыл бойы атқарған істері талқыланды. Сонымен қатар аймақ бюджетінің жылдық қорытындысы шығарылып, алдағы уақытқа жоспарланған жобалар қарастырылды. Жиын барысында өнеркәсіп пен кәсіпкерлік, ауыл шаруашылығы мен экология және басқа да мәселелер талқыланды. Жиын басталысымен мәслихат жұмысына белсенділік танытқан өңірдің халық қалаулылары, ардагерлер, құрметті депутат деген атақпен марапатталды. Жиын барысында баяндама жасаған экономика және қаржы басқармасы басшысының айтуынша, 2015 жылдың алғашқы 90-ында жалпы ішкі өнім 8,5% артқан. Өңір халқын арзан азық-түлікпен қамтамасыз ету үшін тұрақтандыру қоры да құрылды. 2014-2015 жылдар аралығында тұрақтандыру қорына 4150 тонна көлемінде жеміс-жидек алынған. Жасыл керуен акциясы мен ірі сауда орталықтарына құс фабрикаларының өнімдері тікелей жеткізілді. Сала басшысы баяндамасында моноқалаларды дамыту жобасын да ұсынды. 2016-2020 жылдары Қарағанды облысын дамытуға арналған жобалардың ішінде 6 салаға бөлінетін қаржыға қысқартулар енгізілді. Олар экономика, әлеуметтік сала, қоғамдық қауіпсіздік, инженерлік құрылымдар, экология және мемлекеттік қызмет көрсету салалары болып табылады.
Облыстық мәслихаттың хатшысы Нұрлан Долатбек мәслихаттың жылы бойы атқарған жұмыстарын баянды өтті. Ағымдағы жылы 14 сессия, 24 тұрақты комиссия отырысы өткізілген. Жиындарда 106 мәселе қаралған. Түйінді түйткілдер шешуде атқарушы органдармен бірлесіп, ауқымды жобалар қабылданды. Онда өңірдің тыныс тіршілігі мен салалық мәселелері де депутаттар жиі талқылаған. Есепті мерзімде облыстық мәслихатта нормативтік құқықтық акт болып табылатын 10 шешімі дайындалды. Олардың бәрі әділет органдарында тіркеуден өтіп, нормативтік құқықтық актілердің мемлекеттік тізбесіне енгізілді. Еліміздің болашақ даму жоспарын елбасы жолдауында нақты көрсеткен. Бағдарламалар да мемлекет қабылдаған шаралар бойынша орындалады дейді мәслихат депутаттары. Жаңабек Нарв, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұрақтылық күші бірлікте екенін қалалық мәслихат депутаттары тағы бір еске салды. Сондай халық қалаулары елбасы жолдауындағы еліміздің кемелденуімен азаматтарды қиын кезеңді бастан кешіруге дайын болуға шақырды. Депутаттар президенттің қараша айындағы жолдауын өз әріптестерімен бірге талдады. Мемлекеттік мереке қарсаңындағы бағдарламалық құжаттың барлық бөлімдерін атқамінерлер тәуелсіздік қарсаңында жайып салды. Елбасының қараша айындағы халыққа арнаған жолдауын бүкіл ел болып тыңдады. Себебі әрбір қазақстандық өзінің елінің болашағына алаңдары анық. Еңбектеген баладан бастап еңкейген қарияға дейін қызығушылық танытады. Қалалық мәслихат депутаттары жаңа бағдарламалық құжатты әріптестері арасында сайлаушылармен бірге қалалық актив жиналысында талқылады. Қиын кезеңді бастан өткізуге көмектесетін іс-шаралар елбасы жолдауындағы 5 негізгі бөлімге сыйыстырылған. Бұл жерде үлкен тірек болатын жайттар бұрында айтылған. Бұл ұлт жоспары 100 қадам, нұрлы жол, жол картасы бағдарламалары. Және де бұл бағдарламалардың жүзеге асырылуына халық қалаулары белсен түрде атсалысуда. Әрине, елбасы айтқан 5 қадам өте дұрыс әрі өте маңызды, бірақ ең бастысы біздің әрбіріміздің осы жауапкершілікті мойнымызға алып, берілген тапсырманы ойдағыдай жүзеге асыру және бұл қадамдарды өмірімізге дендеп енгізу. Себебі дәл қазіргі уақытта жаңа мамандар ауадай қажет, жаңа жұмыс орындары да ашылады. Президент өзінің жолдауында әлемдік экономикалық дағдарысқа қатысты біршама маңызды мәселелерді атап көрсетті. Ол біздің экономикамызға да қатысты. Алайда дағдарыстан шығу жолы нақты көрсетілген. Адам капиталының жақсаруы мен артуына, тегін кәсіптік техникалық білім алуға, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері мен құрылысқа да көп көңіл бөлінген. Бұлардың барлығы да біздің азаматтарымыздың игілігіне жаратылуы қажет. Қандай сала болмасын, біз олардың назардан тыс қалмағанын көрдік. Әсіресе экономиканың бұл түсінікті де. Себебі күшті экономика, күшті мемлекет. Біле білсеңіздер, жолдауда халықты әлеуметтік қорғау, бюджеттік ұйымдардың жұмысшылары туралы көп айтылды. Қарағанды қалалық мәслихат депутаттарының жұмысы азаматтардың өмірлерін жақсартуға, олардың заңды құқықтарын қорғауға бағытталған және ағымдағы жылы 2016-2018 жылдарға арналған бюджетті бекітер кезде біз әлеуметтік бағытты айналып өтпейміз. Бірнеше шақырылымның депутаты ретінде мен және менің әріптестерім әлеуметтік бағытты тұрғындардың кішкене ғана тобын қорғау ретінде қабылдадық. Ал қазір қоғам бірнеше қабаттардан, құрылымдардан, яғни бизнестен, билік жүйесінен тұратындықтан қоғамдағы бірлескен барлық тараптардың қызығушылықтарының маңыздылығы арта түседі. Алайда қоғам нақты түрде даму қажет. Сондықтан да шешім қабылдау кезінде бұл балансты сақтау менің ойымша өте маңызды рөл атқарады. Елбасы өзінің жолдауында үш маңызды сәтке ерекше тоқталып кетті. Бұл өсім, реформалар және даму. Алда күтіп тұрған қиын кезеңде біз өз күшімізді берілген тапсырмаларды орындауға жұмсауымыз қажет. Қиындықтарға қол қусырып қарап отырмай, олармен күресу қажет. Бірінші кезекте бюджет қаржысын үнемдеп жұмсау керек. Үкімет деңгейінде нақты жазылған бағдарламалар, одан кейін облыс және қала деңгейіндегі бағдарламаларды нақты іске асыру. 2016 жылы біздің еліміз тәуелсіздіктің 25 жылдығын тойлайтын болады. Әрине, көп пе, жоқ аз ба айту қиын. Бәлкім жас мемлекеттің көлеміндегі бұл бір сәт шығар. Алайда бұл уақыттың ішінде мемлекет өз аяғына тұрып, экономика бір жолға қойылды. Қазірде кезекті дағдарыс біздің еліміздің экономикасының беріктігін сынауда. Елбасының халыққа арнаған кезекті жолдауында президентіміздің саясат көшбасшылығы тағы да бір дәлелденді және ол кісі жоспарлаған барлық істерді жүзеге асты. Мен елбасыға сенемін және әр уақытта да онымен біргемін. Елбасымен бірге болашаққа берік қадам баса аламын.
Тағдар сөзін қайталағым келмейді. Бұл әрине қиын кезең. Алайда біз бірге болсақ, бір жұдырықтай жұмылсақ, бірлік пен келісімде түсінікте болсақ, барлық қиын жағдайларды шешуге болады. Елбасының тәуелсіздік қарсаңына орай жолдауы біздің мемлекетіміздің кемелденгенінің бір дәлелі. Бұл мемлекеттің 2016-2018 жылғы кезеңге арналған негізгі тапсырмаларын анықтайды. Сондай-ақ бюджеттік қаржыны үнемдеу тәртібіне қарамастан қалалықтар, кәсіпорындар мен ұйымдар еліміз бойынша басты мерекені кең көлемде атап өтуге дайын. 16 желтоқсан күні атап өтетін тәуелсіздік күні қарсаңында қаладағы барлық алаңдарда мерекелік іс-шаралар өтеді. Сондай-ақ еліміздің дамуы мен қалыптасуына өз үлесін қосып келе жатқан қызметкерлер, кәсіпорындар мен олардың жетекшілері қала әкімінің марапатымен арнайы сыйлықтармен марапатталады. Алдағы күндері Қарағанды мемлекеттік университетінде, Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде ғылыми-тәжірибелік конференция өтеді. Және қала кітапханаларында тақырыптық көрмелер, кітаптық сағаттар, Назарбаев оқулары өтеді. Біз қала тұрғындарын бұл мерекелік іс-шараларға белсене қатысуға шақырамыз. Қарағанды қалалық мәслихат депутаттары атынан барлық қарағандылықтарды атаулы күнмен құттықтаймын. Келесі жылы біз ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын тойлайтын боламыз. Бұл барлық қазақстандықтар үшін үлкен мереке. Барлықтарыңызға денсаулық, отбасыларыңызға бақыт пен береке тілеймін. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс театрында «Деревья умирает стоя» спектаклінің 10 жылдығы атап өтілді. Алехандро Касонаның пьесасы желісіндегі қойылым алғаш 2005 жылы сахналанған. Өмірден үмітін үзіп сағысынған жандарға арналған спектакльді біздің сүрлім тобы тамашалап қайтты. Спектакль қайғы қасіреттен көз ашпай, бірақ құламайтын рухы биік қартқа арналған. Ол өмірінің 20 жылын немересіне арнап бейнетті көп көреді. Бақытсыздыққа төтеп беремін деген ұранымен жақындарының иығына да ауыртпалық түсірмеуге тырысады. Қойылым сәл ертегіге ұсаңқыраса да әртістер сомдауға еш жалықпаймыз дейді. Себебі өмірдің шындығы мен жалғаны, жақсылығы мен жамандығын шиеленістіріп көрсеткен. 10 жылдан бер сахналанған спектакль осымен 100-ші рет қойылып отыр. Мы счастливы от того, что этот спектакль сохранен. Бұл оқиға өзіме қатты ұнайды. Комедия немесе драма емес, өмірдегі ащы шындық, қайталанбас тағдыр. 1949 жылы жазылған пьесаны ең алғаш атақты режиссер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жанат Халжиев сахнаға шығарды. Содан бері талайдың көңілін тауып, жоғары сұранысқа ие болды. Гүлназия Мерханқызы, Сергей Висакосов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және жаңалықтарымыздың соңында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров тағамы жылда мәзірленетін мейрамханаға отбасыммен келіп ауқаттанамын деп уәде етті. Басшы әлемдік бренд KFC асханасының есігін алғаш ашып, бутербродтарынан дәм татты. Бұл шетелдік инвесторларды тарту керек деген елбасы үндеуін жүзеге асыру дейді шенеуніктер. Ғажайып дәм, сүйікті ас ең бастысы жылдам әзірленеді. Тек тауық етінен жасалатын бұл өнім Қарағандыға да жетті. Кереме дәммен әлемді тамсантырған KFC-дің тағамдары енді елімізде еркін әрі кең таралуда. Өйткені шағын және орта бизнесті қолдау мақсатында шетелдік инвесторларды тарту жоспарланған. На привлечение инвестиций. Шетелдік инвесторларды тарту елбасының жолдауында да айтылады. Бұл жаңа жұмыс орындарын ашу үшін қажет. Дәл осындай жерлерді ашудың арқасында жаңа жұмыс орындары пайда болуда. Әлемде күніне 10 миллионнан астам адам KFC тағамдарын сатып алып, оның қайталанбас дәміне куә болады екен. Қазақстанға енді қадам басқан желіп, жыл соңында тағы бір нүктесін қаламызда ашуды көздеп отыр. Бұл Қазақстандағы 29-шы мейрамханамыз. Әлемде 20 мыңға жуық нүктеде халыққа адал қызмет жасайды. Енді 2016 жылы Батыс Қазақстанда да ашуды жоспарлап отырмыз. Тәбеті тартқан қонақтарға тек қуаныш сыйлаймыз деген басшылар дәмді тағам мен сапалы қызметке қала тұрғындары да риза болады деп сендіруде. Мейрамхана желісі халықаралық талаптарға сай жұмыс жасайды. Очень рада, что в нашем городе открываются новые места. Я буду ходить, тут очень понравилось. Қарағанда шағын кәсіпкерлерді қолдаудың арқасында жаңа жұмыс орындары да ашылыпты. Әлемдік брендтен бөлек ғимараты шаһардың көркін келтіріп, өнімдері халықты қуантады екен. Ең бастысы, 110 адам еңбекпен қамтамасыз етілген. Ал қала басшысы демалыс күндері отбасымен келіп, мейрамхананың қонағы болуға уәде етті. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.